Кептірілген жеміс-жидектің базарда түр-түрі толып тұр. Сауда қызып тұрмаса да, бірлі жарым жұрт там-тұмдап алып жатыр. Ал оны қалай таңдайтынын өздерінен сұрап білейік. Енді көріп-көріп шірмеген әйбетінен алам. Таза қорып, қарып көді отырғандарынан. Сол дұрыс деймін, ана спетін салапымен орап тыстағандардан алам, қарып көдағы сәпсім. Ашық тұрғандарынан алғым келмейді көрінде. Әсіресе жазда. Дәмін көріп, дәмін көресін, свежі ма, жұмсақ ба, қатты ма, бағасына қарайсын. Соғын байланысты аласын. Таза сапасына қарап, кішкене. Дәміне де қарап, піскен, піспеген, соларына да қарап алуды. Енді түріне қараймыз да. Шаңы болмаса екен дейміз, қолымызды тығып бүйтіп ұстаймыз, солықта шаңы кірі болмаса, сонысынан таңлап-таңлап сүйтіп аламыз. Жемістерді несіне, сапасына тұрған ана несіне қарап таңдап аламыз, бағасына қараймыз, бағасы жоғары болса, оның сапасы да жоғары болады, сондай сүйтіп таңдап аламыз. Кішінің жақсы піскені ғана чөрін болады, көп жақсы піскені ғана сары болады. Таңдаушылардың бірі түріне қарап алса, бірі дәмін татып көреді. Арзанның жілігі татымас дегендей, бағалысы сапалы деп ойлайтындар да бар. Оны сатушы да жоққа шығармайды. Бағасына, качествосына қарайды. Қандай арзанырақ болса, кішкене нашарлау болады. Жақсысы болады, неше түрлі оның. Сары, қоңыр, қара. Қайсысы со сары қоңыр қарасының қайсысы дұрыс енді? Бәрінің дәмі бірдей жақсы болады. Просто кішкене сақтау, качествосы нашары міне. Мысалы, сақтау болады. Нау ең жақсылары міне. Мысалы, жолтыйды біреу жақсы көреді, сары кешмеш, олар кисло-сладкий жүреді. Қараның бәрі только тәтті жүреді міне, көріңіздер. Сон курагалар, ішінде сүйегімен бар, сүйексізі бар. Ташкенттен келеді, турецкий келеді, әртүрлі. Енді на любителя дейді ғой, шын айтқанда оны. Каждый өзі қалайын жақсы көреді сондай. Жалпы бұлардың бәрінің құрамы дұрыс деп ойлайсыз? Құрамы дұрыс, таза. Біз каждый раз неден өтіп отырамыз. Таможнядан өткен сайын бізге карантинный дейді, ондай береді. Алматыдан келгенде де өтіп отырады. Бәрінің сапасы жақсы. Документ бәрі бар. Налар ол өзі жылтырап тұрған, ол медовый дейді. Балмен, сумен араластырады, өзі солай келеді. Иранский финиктер ол. Сатушының өз айтқандай кептірілген жемістер негізінен Өзбекстан, Қытай, Пәкістан, Иран сияқты сырт мемлекеттерден тасымалданады. Жеміс-жидек келген кезде, енді өзім сұраймын, жаңағы ешқандай адам органына зияны жоқ па, Өзбекстаннан келгендерді таңдап аламын. Қытайдан келген фасованный нәрселерді алмауға тырысам. Бәрі қытайский дейді ғой, Өзбекстаннан келгенді сатып алуға тырысам. Мен ешқайсына да сенбеймін, ешқайсына алмаймын мен. Шынымды айтайын, оны өтірік айтпайды. Ешқайсына да білмеймін мен өзім, сенбеймін ешқайсына. Құрмамызға құрманы алсаң, одан құрт шығады. Сол сияқты тағы. Мен алам, сары өрт бар кураға, соны алам. Таңдап жүріп, қарап жүріп, содан кейін жаңағы соленый не бар ғой, арахис бар ғой, соны ғана алам болды. Басқасын алмаймын. Мен сенбеймін. Тұтынушылардың ойында күдік, бойында секем бар екені байқалады. Алайда сатылымда тұрған соң, әрі тіл үйірер дәмі болғандықтан ел бәрібір сатып алады. Ал осы сырттан тасымалданатын жемістердің сапасы мен қауіпсіздігіне кім жауапты? Біздің орган 2012 жылдың 42-ге дейін автожол бекеттерінде кедендік бақылау жұмыстарын жүргізетін болған, но сол 42-ден бастап 2012 жылдан бері біз автобекеттерде санэпид бақылау жұмыстарын жүргізбейміз. Бірақ кедендік орган солар осы функцияны, осы жұмысты атқарады қазіргі уақытта. Енді елімізге әкелінетін кептірілген болсын, басқа да болсын тағам өнімдеріне ең бірінші өндіруші және оны осында әкелетін тасымалдаушы жауапты деп айтамыз. Ел аузында сес деп аталатын тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау мекемесінің құзырына жатпайтын шаруаны бүгінгі таңда кірістер басқармасы бақылауда ұстап отыр екен. Әрине, бұл
халықпен тұтынатын тауар болғандықтан жеміс жидектер ғой енді септірілген солар міндетті түрде кедендік бақылау процедурасын өткен кезде құзырлы органдардың әрине бұл кеден бекеттерінде санитарлық-эпидемиологиялық бақылау қызметінің қызметкерлері орналасқан және бір айтып өтетін жағдай бұл жерде адами факторды бүгінгі таңда алып тасталынған өйткені 2018 жылдан бастап Қазақстан Республикасының кеден қызметкерлері Астана 1 ақпараттық жүйесі арқылы жұмыс жасап жатыр. Бүгінгі таңда оның жаңағы тәуекелдерді бақылау функциясы бар ішінде. Жаңағы кептірілген жеміс-жидекке міндетті түрде, мысалға ол кәсіпкерлік мақсатта алып келсе, міндетті түрде жаңағы сәйкестік құжаты болуы керек. Сәйкестік құжаты. Ол тауардың жаңағы ағзаға зиян келтірмейді деген. Ол сәйкестік құжатсыз кеден сала қызметкерлері ол тауарды ешқашан жібермейді. Әр тауардың сәйкестік құжаты болуы керек дейді жауапты маман. Дұрысақ, алайда құжатты рәсімдеу кезінде бармақ басты көз қыстары кеттерге жол берілсе қайтпек біз деген күдік тағы да қылаң береді. Тауарды көзбен көріп, қолмен ұстап, арнайы зертханалық тексерістен өткізбеген соң оның несі бақылау деп шырете түстік. Бізде орталық кедендік лабораториясы бар. Жалпы мемлекеттік кірістер комитетінің жүйесінде кедендік зертханалық лаборатория бар. Біз бұл тауарларды, егер қажет болған жағдайда, мысалға, жаңада айтып отырым, ақпараттық жүйе бізге ұсыныс жасауы мүмкін. Лабораторияға жіберіңіз деп. Сол кезде кеден қызметкері жаңағы тауардың, мысалға, пробасын алып, ол пробаны кейін лабораторияға жөнелтеді. Ол лаборатория жөнелтеді, ол кейін ол лаборатория, мысалы, Алматыда да бар, орналасқан негізі жағы, орналасқан жері, сонда жөнелтеді, соның қорытындысы бізге беріледі. Соның қорытындысы бойынша, егер тауар зиянды деп қаралған жағдайда, тиісті шаралы қолданылып, ол тауар өтпейді. Ал егер ол қорытындысы бойынша тауар зиянсыз деп танылса, онда ше, тиісті құжаттары әрине ұсынылғаннан кейін, онда өтуге рұқсат беріледі. Сенгіш қалықпыз ғой, жарайды, қауіпсіз болған соң кеденнен өтті деп сенейік, елге келді, саудаға шықты. Ары қарай тұтынушының өз еркінде. Жалпы кептірілген жемістерді тұтынуға рұқсат етілу үшін қандай талаптар қойылады? Кептірілген жеміс-жидектер мемлекеттік стандарттарын және техникалық регламенттарын талаптарына сәйкес болу керек. Олар дайындалғанда өндірушілердің технологиялық нұсқаулықтары және техникалық спецификациялар бойынша дайындалуы тиіс. Сыртқы пішіні, енді органолептикалық көрсеткіштер дейміз ғой, оның сыртқы пішіні, түсі, дәмі, иісі, әр кептірілетін жеміс-жидектің өзіне тән форма, дәмінде, формасында, түсінде болуы тиіс. Сонымен қатар енді оның қауіпсіздік көрсеткіштеріне келетін болсақ, оның құрамында пестицидтер, улы уытты элементтер және ауру туғызатын микроорганизмдер болмауы тиіс. Құрметті көрермендер, базардағы кептірілген жемістер күкірт тотығымен өңделеді. Оны анықтау үшін біз қазір сынама жасап көреміз. Менің алдымда мейіздің екі түрі тұр. Міне біріншісі сары мейіз, екіншісі кепкенде қоңыр болған мейіз. Келесі сүйегімен кептірілген қара өрік. Бұл сүйексіз кептірілген қара өрік. Ал мынау келесі өзіміз кішміш деп айтып жүрген сары жүзімнің кептірілгені, мынау қара жүзімнің кептірілгені. Бұл кептірілген жемістерде қаншалықты күкірт тотығы бар екенін анықтау үшін алдымен жемістерімізді суға жуып аламыз. Жуған кезде олардың бойындағы күкірт тотығы суда қалады екен. Кептірілген жемістерді ыдыстарға салып шықтым, енді қазір оны ауыз сумен жуып тазалайық.
кептірілген жемістерді жуып алдым. Енді бұларды сүзіп, судан бөліп алайын. Кептірілген жемістерді жуып тазылап алдым. Қазір енді соның жуындысы туралы айтып өтейін. Мына бірінші сары мейізіміздің суы лайланып тұр. Екінші қоңыр мейіздің суы тұнық мөлдір болып тұр. Дәнімен кептірілген қара өріктің суы да лайланып тұр. Және бетінде аздаған жылтыраған май шығып тұр. Мынау дәнексіз кептірілген қара өріктің суы да лайланып тұр, және бетіндегі майы кәп-кәдімдей жылтырап, бетіне көп жылтыраған май шығып тұр. Кептірілген сары жүзімнің суы сәл лайланып тұр, кептірілген қара жүзімнің суы қатты лайлана қойған жоқ. Күкірт тотығының бар немесе жоқ екенін анықтау үшін калия перманганатының ертіндісімен жасап көреміз. Мынау калия перманганат ертіндісі, біз бұны ауыз екі тілде марганцовка ертіндісі деп айтамыз. Осы ертіндіні өзіміз кептірілген жемістерді жуып алған суға құямыз. Міне көрермендер, өздеріңіз көріп тұрғандай, біздің алдымызда тұрған кептілген жемістердің жуындысы әр түрлі түске боялды. Мына бірінші нөмір сәл қызғылтым болып тұр. Екінші нөмірлі қоңыр мейізіміз марганцовка өзінің түсін сақтап тұр. Үшінші қара сүйекпен кептілген қара өрік сәл ғана өзгеріске түсті. Төртінші кептірілген қара өрік, бұл түсі мінекей қоңыр түске боялды. Кептірілген сары жүзімде сары түске боялды. Ал мына кептірілген қара жүзім ешқандай түске өзгерген жоқ. Міне біз сынамамызды жасап көрдік. Калий перманганатының түсінің өзгергенінің нақты себебін мамандардан білейік. Күкіртті диоксид калий перманганатымен әрекеттескен жағдайда ол күлгін түсті калий перманганаты түссізденеді. Яғни сарғыш түске боялады, немесе мүлдем түсі су болу керек, сұйықтық болу қажет. Демек, сатылымдағы кептірілген жемістердің басым бөлігі күкірт буымен ысталады, ал оның ағзаға әсері қандай? Енді кептірілген жеміс жидектер, мейіз, қара өрік, сары өрік, кептірілген алма, оны айта берсе көп, осы кептірілген жеміс жидектер біздің ағзамызға өте пайдалы. Егер де оны табиғи жолмен кептірсе, оны химиялық жолмен кептіретіндер, күкірт тотығымен кептіретін уақыттар болады, бірақ ол кезде біз күкіртті организмге түскеннен кейін оның зияны көп. Сол үшін біз оны жақсылап жууымыз керек. Қандай ортада кепті, қай жерден алып жатырмыз, қай жерде сақталынып жатыр, біз осының бәрін өзіміз қадағалап отыруымыз керек. Бізде балаларда мысалға аллергия көп, астма, тұншығу дейміз, қант диабеті кездесіп жатады. Сол үшін қазір мына кептірілген жеміс-жидектерді қолданған кезде де ол балалар өте сақ болу керек. Күкірт тотығымен өңделген кептірілген жеміс-жидектер түсетін болса, ол балаларда асқынулар көп кездеседі. Табиғи жолмен кептірілген жемістердің ағзаға пайдасы мол, ал сатылымда көздің жауын алып қаптап тұрған бұл өнімдердің дені химиялық жолмен өңделеді. Майламайды, оны кішкене ғана бір нәрсе сумен тамызып, өзі жасап қояды. Болды. Оны май жақпаймыз, оны каждыйына май жағып атпайды ғой. Май жағылмайды, өзінікі ол. Май жағады деп ойлаймын енді. Мынау қарасаң, май жаққан сияқты болып тұр. Су жаққан сияқты емес. Қарасаң. Мен жылтырап тұрғаннан алам өз басым.
базарда сатылған кептірілген жеміс-жидектердің сырты жылтырап, сонда әдемі бұл көрініп тұрады. Әсіресе бұл қара өрік, мейіз, сонда кептірілген жемістерге тән. Оларды кептіру барысында майға, маймен өңдейді. Өткені оның ең бірінші тауарлық көрсеткіштері жақсарады. Сонымен қатар кейбір, мысалы, қара өрік болатын болса, олар бір-біріне жабысып, өздерін формаларын жоғалту ықтимал. Сол үшін олар бөлік-бөлік сондай тұру үшін маймен сондай өңдеу әдісі бар. Табиғи жолмен күнге кептірілген жемістер әдетте қарайып кетеді. Кептірілген өріктің ашық қызғылт түсі сақталмайды және қоңыр түске ие болады. Әрі кәсіпкерлерге күнге кептіру тиімсіз, ол көп уақытталады. Ал арнайы өндіріс орындарында өңделетін жемістерге күкіртті диоксид, каустикалық сода, сілті және май сияқты заттар қосылады. Олар жеміс түрін жоғалтпау үшін, көгеріп, шіріп кетпеу үшін және жәндіктер мен шыбын-шіркейлерден қорғау үшін пайдаланылады. Бірақ сол қоспалар біздің денсаулығымызға әсер етпей ме? Күкірт диоксиді зең мен бактерия артуының алдын алады. Сондықтан ол сусын, тосап және кептірілген жеміс өнеркәсібінде кеңінен сақтандырғыш заттар ретінде қолданылады. Күкірт диоксиді тірі ағзаларға кері әсерін тигізеді. Ол тыныс алу жолдары және қан жүйесінің айналымына кері әсерін тигізеді, зақымдайды. Күкірт диоксиді адам ағзасында көп мөлшерде кездескен жағдайда ол жүректің әлсіздеуіне және өлімге әкелуі мүмкін. Кептірілген жемістердің құрамында түрлі дәрумендер бар. Оның ағзаға пайдалы екенін дәрігерлер де айтады. Осы тұста аса мән беретін бір нәрсе – ол тауарды әбден жуу. Кептірілген жеміс-жидектерді пайдалану алдында міндетті түрде жуу керек. Өйткені бағанан бері айтып отырмыз, олар химиялық құралдармен өңделеді деп, маймен өңделеді деп, сондықтан міндетті түрде оларды жуу қажет. Кептірілген жеміс-жидектерді үй жағдайында тазарту үшін күкіртік диоксидтен бөлме температурасындағы сумен 30-60 минут ішінде бірнеше рет шайып жуу керек болады. Сол жағдайда ғана толыққанды күкіртті диоксидтен тазарады. Кептірілген жеміс-жидектердің сапасы мен қауіпсіздігі, пайдасы мен зияны туралы айттық. Мамандар кеңес берді. Таңдау өздеріңізден. Жетісу зертханасы жалғаса береді. Келесі хабарда тауардың тағы бір түрін сынақ таразысына тартамыз. Өйткені ұлт саулығы мемлекет байлығы.